Алтайдай әсем таудың бөктерінде орын тепкен, алақандай бел қарағай ауылын біреу білсе, біреу білмес. Олай дейтініміз, еліміз өз егемендігін алғанға дейін медет карта алып келген ауылдың іргетасы 1862 жылы қаланған екен. Ауылдың Медведка аталын өзі жатқан бір тарих. Ауылымыздың ақсақалы, орман шаруашылығының еңбек ардагері Жайсанбаев Ерікбай атамыз ол туралы бұлай дейді. Бұл жерде бұрынырақта ел қоныстан бай тұрған кезде қалың нұқырағайлы орман болған екен. Кейінірек орыс қалқы келіп қоныстанған кезде сол қарағайдан үй салып ауыл болған. Жері сазда от болғандықтан кішкене шегірткелер болыпты, қара шегірткелер. Есімше сол қара шегірткелердің атауы мен осы ауылдың аты Медведка болып аталған екен. Ауылымның аталу тарихын білген соң, бізді басқа да жер-су атауларының тарихы қызықтырды. Ендеше, неге сол жер-су аттарын зерделеп көрмеске деген ойға қалдық. 42-тің құбылмалы ауырайына қарамастан, ауылымыздағы маңызды атауларды өз көзімізбен көрмек болып, ұстазымызбен бірге көлік тізгіндедік. Мақсатымыз туған елдің, жердің тарихын білу. Болашақ ұрпақтың топонимикалық тарихын білуге титтей болса да өз үлесімізді қосу. Алдымен діттеген жеріміз ауылының Ақте деп аталатын өзені. Алтайдан басталып, ауылының шетін көмкере ағып жатқан бұл өзеннің атауы кімді де болса толғандыратыны рас. Бірақ өкінішке орай, дәл біз келген сәтте өзен суының көп бөлігін әлдекімдер басқа арнаға бұрып тастаған тәрізді. Осыдан біраз сәттер бұрын ауылының үстінен түсірілген видеоның көмегімен қарасақ, шынында да бұл өзен түйенің қос өркешіне ұқсап, аппақ болып ағып жатқан байқаймыз. Демек, өзенге қойылған атау дәл осы көрініске бола қойылған ба дерсіз. Келесі көлік бұрған жеріміз ауылымыздың бас жағында орналасқан Қатпас бұлақ бастауы. Көріп тұрғандарыңыздай мөп-мөлдір, топ-тұнық тұмасуын тұрғындар өздеріне ыңғайлы етіп, колонка ретінде игіліктеріне пайдалануда. Қысы жазы дәл өсіп сарқырап тұратын бұл тұмасуы қаңтардың қақаған аязында бір қатып көрген емес дейді үлкендер. Ендеше, Қатпас бұлақ аталып кеткен осы тұма мен оның қанша ішсең де құмарын бір қанбайтын балдай тәтті суымен ауылдастарымыздың мақтанатын жөні бар тәрізді. Сіздер қалай ойлайсыздар? Келесі діттеген жеріміз Үшкіртау мекені болатын. Өкінішке орай жол алыстығы кедергі болып, ол жерге бара алмадық. Бірақ достарының көмегімен Үшкіртаудағы жұмбақ тасының суретін табу мүмкіндігі туды. Анықтап қарасаңыздар, бұл фотодан тасқа қашалып жазылған сурет пе, жазу ма, әйтеуір петроглиф жазуына ұқсас дүниені көресіздер. Сонда бұл таста бізге беймәлім тарихи сыр жатқандай ма, қалай? Бұдан бөлік, сапарымызды ауылымыздың тұқымбағынан аяқтауды жөн көріп, көлік тізгінін сонда тіредік. Оразаев Шаймардан атамыздың атымен аталатын бұл тұқымбақтың сыртқы келбеті көз тартады. 1962 жылы құрылған, аумағы бойынша Қазақстанның ең көлемді тұқымбағы болып саналатын, тарихы тереңде жатқан бұл тұқымбақтың ауылымызда алатын орны ерекше. Көп бөгелместен бірден шыршалардың түр-түрі отырғызылған өскін алаңын аралап кеттік. Мәселен, мына бір сібір шыршасы отырғызылған бұл егісте маусымдық жұмыс әлі аяқталмаған. Сонымен қатар, бұл тұқымбақта әр үйлерде өсе бермейтін алма ағашының 10 шақты түрі өсіріледі. Сондықтан да күз айларында ауылымыздың қара сирақ балаларын осы маңнан жиі көресіз. Тұқымбақтың орманшысы болған Қабдырғалиев Шаймұрат, Ахмадиев Қайырхан, Жайсанбаев Ерікбай аталар ұстаған алтын кілт қазіргі таңда Нұрчин Аман ағаның қолында. Тұқымбақтың сұлулығы мен шыршалар мекеніне айналған тұқымбағымызды әбден аралап болып үйдейімізге тарастық. Тарихи маңызы бар атауларды қысқа мерзімде зерттеп, жобаға сыйғыз алмасымыз айтпасақ та түсінікті. Дегенмен, ендігі алда тұрған міндетіміз ауылымыздың маңызды атауларын көнекөз қарияларымыздың көзі тірісінде қағаз бетіне түсіріп жазып алу. Бірлесе жұмыс істеу және оларды келешек ұрпаққа аманаттау деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет!